Бүгін Кентау қаласына қарасты Үшқайық ауылдық округінің Үсенов атындағы орта мектебінде су тасқынына байланысты қатердің алдын алу бойынша және төтенше жағдай туындаған кезде жасалатын шаралар жөнінде оқу жаттығу операциясы өткізілді. Біздің мектебімізде жалпы осы Үшқайық өңірінде өтілген өзіндік себебі бар, өйткені біздің Теке ауылының қақ ортасынан мына Қарашық өзені ағып жатады және Сырдария Үшқайық ауылдық округіне қарасты үш ауыл елді мекен орналасқан. Сол елді мекенінде Сырдария өзені ағады. Міне бұл аймақ жалпы көктем кезінде су басу аймағы, қаупі бар аймақ. Сондықтан мына халықты жаппай ақпараттандыру, оларда осындай төтенше жағдай болған жағдайда біздің негізгі жинақтау пунктінің міндеті осы жерге халықты жинақтап, есепке алып, оларды тіркеп, жалпы автоколоннамен елді қауіпсіз аймаққа көшіру болып саналады. Түркістан облысының Арыс қаласында болған жарылыстан соң облыс әкімінің өкімімен өңірдің барлық аудандарында болуы мүмкін төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында эвакуациялық орындар белгіленіп, ондағы жасалатын шараларды барынша тез әрі тиісті мемлекеттік органдардың бір жағадан бас бір жеңнен қол шығара отырып ұйымдасқан түрде қимылдауына қажетті шаралар қолға алынған болатын. Бұл оқу жаттығудың мақсаты халықты эвакуациялау немесе қабылдауды практикалық түрде өткізу. Мына Сырдария өзенінен немесе басқа да табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайлардан қауіп төнген кезде халықты ұйымдасқан түрде көшіру, осындай іс-шаралар практикалық түрде өтуде. Сонымен қатар қазір бұл оқу жаттығудың мақсаты эвакуациялық қабылдау пунктінің әкімшілігі, осы жердегі жауапты мамандардың іс-әрекетін пысықтау. Сонымен қатар тұрғылықты халықты үйрету, қауіп төнген кезде қандай іс-әрекет жасау керек екенін. Шындығында Үшқайық ауылдық округіне қарасты Қожан, Теке, Нұртас оңдасын елді мекендерінің қаупі алдымен Сырдария өзені тасыған кезде жайылымдарды және тұрғын үйлерді су басу қаупі бар екендігі айқындалды. Соған орай Үсенов атындағы мектепте орналасқан эвакуация орталығында барлық кешенді шараларды атқару мәселесі қарастырылған екен. Оған мүдделі мекемелердің басшылары мен сала мамандары қатер туған кезде қандай қиындықтар туу мүмкін екендігін сараптау үшін оқу жаттығу кезінде шынайы өмірдегідей етіп жүйелі түрде кезең-кезеңімен тұрғындардың төтенше жағдайда қай орынға барып тіркелетіндігін мұқият қарастырды. Қазір улы газ бен улы жағдайлар көп түсіп жатыр бізге. Білесіздер, Кентау қаласына 12 ауыл округі қосылғалы бері барлық бізге қараған ол төтенше жағдай одан аса түсті. Өрттердің салдары в основном жас балалардың қараусыз қалғаны, жылу пештерінің мұржаларын уақытылы тазаламағаны, жағдай мұржалар толып қалғаны, немесе жағдай мұржаны салу кезінде реконструкция жасау кезінде жағыш материалы жақын орналастыру, оттың қызу салдарынан өрт шығып жағдай осы мұржадан өшіп шығады өрттер. Кейде мұржаны уақытылы тазаламайсыздар, немесе қатты қызу кезінде жағышшалар пайда болып сол кезде иіс ішке ұратқан сол бөлмеде жатқан адамдар көмірдің жаңағыдай иісті газбен улану қаупі туындайды. Сондықтан осындай жағдайларға мұқият көңіл бөліңіздер. Төтенше жағдайда қандай жұмыстар жасау жөнінде ақпарат алған ауыл тұрғындары жедел түрде автобустарға отырып өздеріне дайындалған орындарға бет алды. Шара барысында анықталған кемшіліктер мен сараптаулардың қорытындысын шығару үшін тиісті саланың басшылары мен мамандары акт залына жиналып өз ойларын ортаға салды. Оқу жаттығу барысында мамандар ел ішінде туындаған кез келген қиындықты еңсерудің оңтайлы тәсілі әлеуметтік желіні пайдаланудың тиімді екендігіне көз жеткізді. Ескендір Ертай, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.